заңсыз жолаушылар тасымалымен айналысуға рұқсат жоқ. Өйткені жолдағы жүргіншілер қауіпсіздігі басты назарға алынып отыр. Осылай деген сала мамандары халықаралық және қала аралық жол бойында рейд жұмыстарын жүргізуде. Нәтижесінде бүгінгі күнге дейін 40-қа жуық автобустарға арнайы шаралар қолданыпты. Ал кешегі күннің өзінде Алматы-Ташкент-Термеш тасжолы бойында заңсыз жолаушы тасымалдағаны үшін 8 бірдей қоғамдық көлікке әкімшілік хаттамалар толтырылды. Анықталғандай, көлік иелерінің Тараз-Алматы бағытында тұрақты тасымалмен айналысуға лицензиялар мен рұқсатнама қағаздары болмай шықты. Сондай-ақ белгілі талаптарға да сай емес. Атап айтқанда, рейс алдында тұрғындарға медициналық бақылаулар жүргізілмейді. Автобустар техникалық жағдайларға сай емес, және жолаушылардың дұрыс тынығуына жағдай қарастырылмаған. Ал қазіргі кезде жеке тұлғалар белгіленбеген орындардан түрлі бағыттарға жолаушылар тасымалымен айналысуды әдетке айналдырып алды. Осы түйткілдердің түйінін шешу үшін жыл соңына дейін рейд жұмыстары жүргізілетін болады. Бұл шара бұған дейін де осы біздің ағымдағы жылдың басында бекітілген шара болатын, құзырлы органдармен келісіп. Жолда жүрген жолаушылардың қауіпсіздігі, сол қауіпсіздікін сақтау басты мақсатымыз. Осы бағытта біз шарамыз бізде жылдың аяғына дейін жалғасады. Осы жылдың ағымдағы жылдың осы мында март айынан бастадық. Февраль айын, ақпан айынан осы басталды. Күндізде, түнде де осы жұмыстарды біз жүргізіп жатырмыз.